Мен әкем мықты. Мен әкем жоқтығын өте қатты сезінетін балалық шақта. Енді жастық шағым қалай айтсам болады. Жақсы өтті, апам үйіне барған кезде өте жақсы өтетін. Бірақ ол кезде мен интернатта оқитын. Әкем қайтыс болған, ол кезде шешем ауырып қалған. Сол үшін мені интернатқа берген. Менің жастық шағым сол әке анамды сағынғанымен өткен сияқты солай өтті. Әкемнің орнын басқан ол кезде мен әкемнің әкесі, мен атам, Сапарғали атам. Апам да, атам да бәрі айтатын, сенің әкең керемет адам болған. Өзі менің әпкем бар, соны қатты жақсы көретін. Балаларды өте жақсы көретін, отбасын өте жақсы көретін. Сол үшін мен де ойлағам, мен әкем сияқты боламын. Одан кейін үйленгеннен кейін 2 бала болды, қазір 3 бала болды. Түсінбедім, не істеу керек, қалай болу керек, өзім мысал болмаған. Сол үшін интернетті көп іздедім, кітаптарды оқыдым. Қалай әке болу керек, балаларға не үйрету керек. Ең бастысы мен балаларға тәрбие көрсеткенде үйрететін үлкендермен амандасу. Екіншіден, өзім мысал келтіремін да, күнде осылай істеңдер, өте әйелдің туысқандарында, өз жұртында, қайын жұртын, нағашын бәрін жақсындыр, ешкімді бөлмеңдер. Үй жұмысына келгенде ол әйелдердің, еркектердің жұмысына бөлмейді. Ол әрқашан маған көмектеседі. Өз әйелімді сыйлауын көрсетемін, анасын сыйлағанын. Ешқашан олардың көздерінше ұрыспау керек. Үшіншіден, енді отбасымен бір күн өткізу. Мысалға біз 7-сіне бір рет отбасылық күн жасаймыз, бірге қыдырамыз, ойнаймыз, күлеміз. Таңертеңнен кешке шейін өзінің отбасына, балаларға деген сүйіспеншілігін, ризашылығын, махаббатын әрдайым көрсету керек. Ол тек үйге ақша алып келу ғана емес, ол отбасына мейірімді болу, бала-шағаға тәрбие беру, өз әйеліне жанашыр болып көмектесіп жүрсең, балалар саған қарап өседі. Әке, супер әке болуға тілектеспін барлықтарыңызға.